Чернобыльдегі жарылыс адамзат тарихындағы ең үлкен апаттың бірі. Бұл оқиғаға 36 жыл толып отыр. Бүгін ақтөбеліктер апат салдарын жою кезінде еңбек етіп денсаулығын сарп еткен адамдарды еске алды. Шарлс кезінде қаза тапқандарды бір минут үнсіздікпен еске алудан басталды. Чернобыль атом электростанциясындағы жарылыс адамзат тарихындағы ең үлкен техногендік апаттың бірі. Оны залалсыздандыруға 5000-ға жуық ақтөбелік аттанған еді. Қазір оның 156-сы ғана өмірде бар, көбі елге мүгедек болып оралды. 1987 жылы Чернобыль апатының зардабын жоюға қатысқан адам. Біз жұмыс жасап жүргенде военный комиссариат біздерді солда апарды. Ол кезде мен лейтенант званиеде болгам. 36 офицер бардык биздер. Мен разведт взводтун командири болгам. Еске алу кешінде Украина этномәдени бірлестігінің Оксана ансамблі ән шырқады. Апатты еске алған ардагерлер жағы көздеріне жас салды. Чернобыльден елге оралғандардың басым бөлігі бүгінде қалалық мүгедектер қоғамының мүшесі. Мемлекет тарапынан берілетін қолдау да жоқ емес. Үкіметтен беріп атқан көмектері жаңағы не? 100 мың теңгеден жалақы беріп атыр 9 майға. Екіншіден санаторлық курортын Астанаға, Алматыға оны беріп атыр. Чернобыль апатына куә болғандардың 80% ауыр дертке шалдыққан. Оларды әлеуметтік қолдау, рухани тұрғыда демеу қоғам ішінде биік міндет болып қала бермек. Салтанат Садуақас, Мейіржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.